Hayırlı gün dostlar, isim olan Kurmangalik. Bu saatten daha kanal kürmet dostlar. Bugün sizlere keremet kasipi ve de mıhtı keyifkerlerini tanıstamız. Bu Kazakstan'dağın nomer birinci zergerlik öndürüstesek bol Jewelux kampaniyası. Bu kampaniyanın jıldık aborotu 750 milyon tenge, aylık taza payda 10-15 milyon tenge. Tur osu kampaniya Kazakstan boyunca özünde alğaş ret serktestler izdeude. Kazır Almaty qalası boyunca 4 serktesi bar. Eng tömengi paydası 1,5 milyon. Eng ülken aborot 10-15 milyonga jetken partnerler bar. Tura sonday ısınısqa ye bolam deseniz, 1,5 milyon men kanday kasip öndürüs önüm bastağa bolat deseniz, osu videonu sonuna deyin körüngiz. Сұхбатымызды жалғастырайық. Бүгінгі кәсіпкерлермен, жалпы кейіпкерлермен таныссақ. Ассалаумағалейкум, алейкум жігіттер. Есімдеріңіз? Самат. Шалқар. Танысқаныма қуаныштымын. Жігіттер, Қазақстан нарығындағы номер 1 зергерлік дүкен деп айта аламыз ба? Айта аламыз. Айта аламыз. Жылдық айналымды айта аласыз ба? Жылдық айналым 700 миллионнан астам. Айлық? Айлық енді пик кезінде 70 миллионның жобасында болады. Қазір алдыңғы айда біз 40 миллион жаптық. Негіз сезонда табыс өседі. Сезонда өседі. Аха, таза пайда. В среднем алғанда 10 миллионнан астам. Нақты жүгіндерге қанша жыл болды? Жалпы зергерлік нарығында жүргеніме 10 жылдан астам уақыт болды. 11 жыл десек болады. А Jewelux деп атау қойып жүргенімізге 5 жылдан астам. Соңғы 3 жылдағы жалпы өсу. Енді біз қарқынды өсіп келе жатырмыз. Егер де количествомен алатын болсақ, яғни сотрудниктердің өзі мысалға біз 3 жылда, 3 жыл бұрын бізде 20 адам болатын, қазір 50-ден астам адам жұмыс жасайды. Цифрамен алатын болсақ, 3 жыл бұрын бізде жылдық айналымның өзі 300 миллионның жобасында болды деймін. Қателеспесем. Жалпы қазір отыр қанша адам жұмыс істеп отыр? Қазір бізде 50-ден астам. Негізгі сатылым жолдары онлайн ба, офлайн ба? Процентовка. Оған мен жауап берейін, иә. Бізде негізгі онлайн да, офлайн да каналдар бар. Біздің өзінде 10-дан аса канал бар. Оның ішінде Instagram кіреді, Facebook кіреді, TikTok әлеуметтік желісі кіреді, OLX Market сату кезет бар, Каспиде де сауда жасаймыз, Каспи магазин бар. Одан бөлек бізде Тугистан келеді, Google Maps-тан, Яндекс-тен, YouTube-тан бүкіл жерден қандай канал бар, қазіргі кезде қолданылған болатын, соның барлығын қолданамыз. Одан бөлек офлайн осы Алматы қаласында шоурумымыз бар, сол жаққа да клиенттер келіп, көріп, сатып алады. Негізгі клиенттеріңіз кім? Негізгі клиенттеріміз бізде енді целевой аудитория деп айтады ғой, целевой аудитория келетін болсақ 30 жастан асқан әйел кісілер негізі бізде сатып алатын аудитория. Өйткені біздегі компаниядағы средний чектің өзі 60-70 мыңның айналасында. Енді біздегі көбіне направленный қазақша аудиторияға арналған қазақша бұйымдар жасаумен айналысамыз. Сол үшін бізде қазақ аудиториясы көбіне сатып алады. Құрметті достар, енді бүгінгі видеоны соңына дейін көрсеңіздер, осы Jewelux компаниясына серіктес боламын деген адамдар болса, сіздерге арналған өте бір жақсы ұсынысымыз бар, арнайы. Және де ол ұсыныстың орны саны шектеулі. Сондықтан видеоны соңына дейін көріңіздер. Ендеше мен сіздерді Jewelux компаниясының офисімен таныстырып өтейін. Бізде мына жақта кіре беріс жерде шоурум, яғни әрбір тұтынушы бізге келген уақытта осы жақта әр заттарды өз қолымен ұстап, сапасын тексеріп сатып ала алады. Келесі бізде конференциялы. Конференциал бұл жерде бізде жиналыстар өтеді, тренингтердің барлығы осы жерде өтетін болады. Дальше бізде маркетинг бөлімі. Бұл жақта бізде 8 қызметкер жұмыс жасайды. Оның ішінде жаңағы руководитель отдел маркетинга, таргетолог, дизайнер, видеограф барлығы бізде штатта осы жақта жасайды. Дальше бізде сату бөлімі. Енді біздің жаңа обороттардың барлығын жасап жатқан именно осы бөлім. Бұл жақта бізде 2 командаға бөлінген. 18 адам жұмыс жасайды. 2 роп бар. Келесі бізде енді директорский кабинет, барлық идеялар, стратегиялар барлығы осы жерде ойластырылып шығарылатын болады. Келесі бізде ас бөлмесі, қызметкерлерге жағдай жасап, өздері тамақ алып келеді сабы, и осы жақта отыр тамақтан алады. Құрметті көрермендер, сіздер үшін компаниямен таныстыру болды. Енді кезекті сұрақтарымызды қоя берсек. Енді жаңағы оборотты естідік, айлық айналымды естідік, пайданы есептедік енді. Осы деген бір сұрақ, онлайн сатылым қанша процент алады? Общий продажадан 90% алады. 90% онлайн, яғни әлеуметтік желі, интернет арқылы. Иә. Клиенттің түрін көрмей 90% сатасыздар. Енді бізде отдел продажа бар, чисто солар отыр. Дауыс берген, дауысын ғана естісіздер ғой. Енді біздің көрермендерге де бұл маңызды енді. Заманның талабы, заманның өзгерісі осы деп тұр, құрметті көрермендер. Біз енді көбінесе кәсіп түрген кезде өндіріс түсіреміз,
прайз осыларды түсіреміз, услугаларды түсіреміз, ол жерде тікелей клиентпен жұмыс. Нала жаңа ғой. Сондықтан 90% онлайн. Ақы. Маркетинг жағына келетін болсақ, енді онлайн продажа 90% онлайн болса, осыған сай маркетинг бөлім бар да. Маркетинг жүйе бар сіздің бойынша. Иә. Бізде маркетинг бөлім жұмыс жасайды. Ол жақта бағана айтқандай 8-9 қызметкер бар. Бізде осы жақта штатта істейтін қызметкерлер бар, аутсорсада қызметкерлер бар. Руководитель отдел маркетинга бар. Біз ай сайын стратегия қоямыз. Осы айға мысалы осынша план, сол планға қанша біз лид әкелуіміз керек, қанша оқырман келу керек, қанша номер келу керек деген сияқты сол секілді жұмыстардың барлығы жасалады. Бағана айтқандай біз Instagram, бүкіл желілерде жұмыс жасаймыз. Оның ішінде жұлдыздармен де тікелей жұмыс жасаймыз. Жалпы осылай маркетинг жағы. Өзім жеке Төреғалиді көрдім. Иә. Ернар Айдарды. Живилюкс компаниясы Қазақ нарығындағы мықты-мықты жұлдыздармен тікелей жұмыс істейді. Оның ішінде біздің компанияның амбассадорлары болып жүрген кісілер де бар. Төреғали Төрәлі, Ернар Айдар, Мөлдір Әуелбекова, Ақбота Нұр бар. Одан бөлек қазіргі енді блогерлердің де заманы болып тұр ғой. Көптеген блогерлермен мысалы Екамик деген блогер бар. Айда Серікова, көптеген мықты блогерлердің барлығымен тікелей жұмыс жасаймыз. Өткенде қалыптасқан бренд бар деп айта аламыз ғой. Әрине. Қазақстандағы жалпы былай айтқан кезде Қазақстандағы мен деген көзге түсіп жүрген әншілер бар. Жаңағыдай топты жарып жүрген блогерлер бар. Солардың барлығымен жұмыс жасап шыққанбыз. Құрметті достар, енді бренд Живилюкс компаниясының бренді қалыптасқан жалпы халыққа танымал компаниялардың бірі. Енді серіктес боламын деген адамдар үшін товар сату да, товар алу да, кіммен жұмыс істеп жатқан ол алу маңызды. Енді соңғы сұрақтарымыздың бірі болып кетті. Енді сегмент аудитория. Кіммен жұмыс істейсіздер? Қандай класспен? Эконом класс па, орта класс па, жоғарғы класс па? Бізде енді үш кластың барлығына да товарларымыз бар деп айта аламыз. Бізде төмен классқа да мысалы 10,000 теңгеден басталатын өнімдер де бар, 10,000 теңгеден басталатын. Одан бөлек средний классқа да сосын үлкен біз алтынмен, алтын алғысы келетін адамдарға да алтыннан да өнімдеріміз бар. Бриллиант қаласа бриллиант табасыз. Бриллиант қаласа бриллиант табасыз. Негізгі өнімдер алтын ба, күміс ба? Көбінесе. Көбінесе күміс бұйымдар. Аха. Енді осы бір сұрақ. Тренд болған, жалпы хит болған бір өнімдеріңіз бар ма? Нарықта пайданың бір жартысын алып келген. Нарықта танымал болған. Негізі көбінесе білезіктер ғой мынау. Мысалы, алқалары бар, сырғалары бар, но көбінесе адамдар білезік алады да, білезікті жаңағыдай қызы, мамасын сыйлық қалады деген сияқты, сондай бар да. И бізде бір білезік бар, аты патшайым деген. Бұл білезік шыны керек біздің есеп әр ай сайын біз есеп шығарамыз. Сол кезде жалпы сатылымның бір 40%-ын осы бір үштік қана білезік құрайды. Яғни бір түрі ғана құрайды. Негізгі клиенттеріңіз әйел кісілер түсініміз бойынша да? Иә. Yeah. Оның ішінде аналар, әжелер, жасарғын айта аласыздар ма? Енді бағана айттық қой, бізде аз чектен бастап үлкен чекке дейін заттар бар, бірақ енді біздің қазақша аудиторияға нацеленді болғаннан кейін бізде әйел кісілер алады, мысалы өздерінің аналарын алады, әйелдеріне алады деген сияқты 25 жастан жоғары қарай ғой. Ақшаны қай жерге құртуға нетпейтін аудитория болашы негізі анаңа аямайсың, әжеңе аямайсың, анасына, әжесіне, той томалаққа, құдалықтарға өте жақсы өтеді біздің заттар. Бағалар бойынша тасқа ассортимент, қанша түрлі ассортимент бар? Қазіргі күнде 100-ден аса ассортименттің түрі бар, бірақ ассортиментті біз ай сайын жаңа коллекция шығарып отырамыз, ай сайын толықтырып отырамыз. Қазірдің өзінде 100-ден аса ассортимент бар, бірақ осы айдың өзінде бір 20 жаңа ассортимент қосылып жатыр. Оны толықтырып қазіргі нарыққа не керек, адамдарға не ұнайды, соны жасап отырамыз ғой постоянно. Көрермендер, енді Живилюкс компаниясы қазір уақытта 4-ке жуық серіктестеріңіз бар да, Қазақстан бойынша, жалпы Алматы бойынша. Сол серіктестерің бір-екеуінен кішігірім сұхбат алып кетейік, сұхбаттан кейін тура сол ұсынысты сіздерге осы жерде ұсынатын боламыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Құрметті көрермендер, қазір Живилюкс компаниясы автовекторымен таныстырып кетсек, Живилюкс компаниясы қазір Қазақстан бойынша, мысалы Алматы қаласы бойынша 4-ке жуық автовекпен жұмыс істеп жатыр, яғни серіктестермен деп айтсақ та болады. Бірінші серіктесің есімі, ассалаумағалейкум. Есім Айдос болады. Жасым 28-де. Инстаграм қалай аталады? Салават Голд деп айтқан да. Яғни Живилюкс компаниясынан өнім алып сатасың өзің жеке? Өнім алып, өзіміз жеке реклама жіберіп сатамыз. Айлық айналым? 5 миллион оборот. Бастағаны? Бастағаныма енді бір ай болды. Бұрын тура осы салада жұмыс істедің бе? Иә, осы салада жұмыс жасадым. Басқа кісілермен жасаған болдым. Қазір осы Самат мырзамен ауысып, осы автовекпен жасап отырмын бір ай. Ризасың ба? Иә, әрине, табыс жағынан болсын, рост жағынан болсын, сапа жағынан болсын, высший уровень деп айта аламыз. Дизайн бәрі. Дизайн жағынан болсын. Живилюкс компаниясы қазіргі серіктестеріне өздерінің айтуы бойынша логистика жағын, өндірісті, өнімді, суретті, упаковканы, финансты, сату жағын
толыққанды өзіміз бизнес пакет қып береміз дейді. Осы айтылғандардың бәрі сізде кіріп отыр ма? Иә, әрине, бізде біз жақтан өзіміз реклама жіреміз, сатамыз болды. Ол кісілер логистика болсын, жаңағыдай бүкіл затты дайындап береді деген сөз ғой. Яғни сату ғана ғой мойындар. Бізден иә, біз жақтан сату. Өнімді көрмейсің деп. Өнімді біз даже сатамыз, ар жақтан кетіп атады уже болды. Тек қана ақша жазып бересіңдер, ақша алып отырасыңдар. Иә, солай болды. Мысалы, заказ береміз, бәрі код, как положено, барлығы есептелген, қойылған, біз жақтан сатылады, болды. Ол жақтан жіберіліп отырады барлығы. Яғни модель рабочий. Иә. Кеңес бересің бе? Кеңес беремін. Басқа да кісілерге айтып отырмын. Әрине, кеңес беремін, келіп Самат мырзамен жолығып, серіктес болсаңдар болады. Бауырымыздың Инстаграмын, выпискасын толыққанды өшіруге қоятын боламыз, өздеріңіз кіріп көрсеңіздер болады. Екінші аптайықпен, болмаса екінші серіктеспен сұхбатымызды жалғастырайық. Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. Есіміңіз? Дәурен Бат. Жасыңыз? Жасым 28-де. Қай қала? Орал қаласынан болған жоқ. Негізі Алматыда. Кәсібім Алматыда. Аха. Жевелюкс компаниясы серіктес. Серіктесіз. Қанша ай болды? 3 айдан бері істеп отырмын. Сәуір айынан бастап. Бұған дейін кіммен істедіңіз? Бұған дейін Темірхан Зергер деген. Аха. Жевелюкс компаниясында 3 ай болды істегеніңізге. Айлық айналымыңыз сол 3 айдағы. 3 айдағы 30 миллионнан. Айына 10 миллион. Айына 10 миллион айландыр 30. Выписка мен каспимен бәрімен дәлелдей аласыз ба? Иә, дәлелдеймін. Средний 10 миллионнан 9,5, 10,5, 10. Онлайн, офлайн сауда? Офиста онлайн сатамыз. Instagram мен әлеуметтік желі арқылы. Әлеуметтік желі арқылы. Instagram-ымызды каспи выпискаңызды бәрін қойып көрсете аламыз осы жерге. Көрсете аламыз. Жевелюкс компаниясының өнімі, дизайны жалпы бәріне ризасыз ба? Иә, качествосына. Заманға сай ма? Сапасына. Уақытында келуіне, өндірістің жұмыс істеуіне кешігіп. Жоқ, ондай проблема жоқ. Аха, Жевелюкс компаниясы қазір өз серіктестеріне мынандай ұсыныс жасап отыр. Оптовиктерге болашақ серіктес боламын дегендерге. Өнім береді, өндірісті береді, логистиканы өздері қояды, сурет, жаңағы видео, креативтер, жалпы финанс, ішкі есеп, тағы да басқа сұрақтардың бәрін бизнес пакет дайын үйретіп береміз деп отыр. Тура осы сіздерге кірді ма? Осы модельмен жұмыс істеп жатсыздар ма? Мен бұған дейін 3 айға дейін мысалға біздер дайындап бұрын заказ береміз. Видео контент өзімізден, барлығы өзімізден, жарнама и доставка барлығын өзіміз жасап отқанбыз. Логистика деген жақ. Енді бұл жақтан дайын түрде де жұмыс жасаған адамға. Қазір бізден енді заказымызды береміз, заказды дайындайды, логистикамен өздері жіберіп отырады. Аха, қазір уже өзгерді бұрынғы. Иә, біздер уже тек офиста заказ қабылдау. Кеңес бересіз бе? Кеңес беремін, иә. Себебі бұған дейін біздер қиналып, ну, солай жасағанбыз да, қазір келген адамдарға ол өте керемет, жеңіл болады да, жасауға. Бұған дейін біз кез келген затқа басымызды қатыра береміз де, мысалы. Сол сияқты уақытынан кешікпей, ну, 4-5 күнде дайын болады, одан кейін 7 уақыты деген сияқты барлығын қадағалап отырады. Аха, жалпы ризасыз ғой. Иә, ризамын. Сұхбатыңызға рахмет. Аха, рахмет. Құрметті достар, скрин видео бәрі осы жерде қосылатын болады. Бұл келесі біздің кезекті серіктестеріміздің бірі. Сізде ИП не болмаса ТОО бар ма? Бухгалтерияңызды бір бухгалтерге сеніп тапсырасыз, немесе отчет кезінде ғана аласыз. Ол бухгалтерден тапсырманы ұзақ күтесіз, немесе қате тапсырылған отчеттар болуы мүмкін. Налоговыйдан камералды контроль кезінде штраф немесе хабарламалар аласыз. Бұл сценарий сізге таныс па? Біз бұл мәселен оңай әрі арзан шешімін таптық. Пайда мобильді қосымшасы арқылы сіз бухгалтерияңызды онлайн, кез келген жерде телефон арқылы айына 1500 теңгеге жүргізе аласыз. Тапсырманы мобильді қосымшада қоясыз. Ал бухгалтеріңіз сіз үшін электронды шот фактура, накладная, АВР шотына оплату жасап береді. Салықтарыңызды есептейді, налоговый отчетті тапсырады, онлайн кассаны қосып береді және бухгалтерия бойынша барлық сұрақтарыңызға жауап береді. Дәл қазір App Store немесе Play Market қосымшасына кіріңіз де пайданы жүктеп алыңыз. Қызметтер пакетін сатып алсаңыз, Анталияға 2 адамдық жолдаманы ұтып алуға мүмкіндігіңіз бар. Яғни біз сіздің бухгалтерияңызды жүргізіп береміз, алда келе жатқан отчетті тапсырамыз, барлық құжаттарыңызды істейміз, ал сіз Анталияда демала аласыз. Және де бұл тегін. Құрметті көрермендер, жаңа ғана біздің серіктестермен таныстыңыздар. Олардың айналымы, табысы, Инстаграмдар, жалпы выпискасы, әлеуметтік желісін бәрін көрсеттік. Енді сіздерге арналған ұсынысты осы жерде қайталап айтып кетсек. Шәкен өзің айтып кет. Аха, жалпы серіктестікті түсіндірмес бұрын жаңа ғана көрдіңіздер. Біздің серіктестердің алды 15 миллион
20 миллион оборот табыш жасап отыр мысалы. Оның енді-енді қосылған, бір айда қосылғандардың өзі 3 миллион, 5 миллион оборот жасап отыр. Сол үшін біз серіктестікке өте ашықпыз. Серіктестіктің бірінші түсіндірейін не кіреді бізге серіктестікке. Бірінші біз ол кісілерге оптовый прайс береміз. Бізде қандай сатылып жатқан, мықты жатып жатқан товарлар бар. Солардың барлығын оптовый бағада береміз. Көтерме бағадан оған бірге бір қосып, мысалы, бізден 25 мың, 30 мың алатын болса, өздері 50 мың, 60 мыңға саталады сол затты. Яғни олар өндірмейді. Олар өндірмейді, өндірмейді. Иә, өндіріс бізде болады. Біз ол кісілер тапсырыс берген бойынша жасап береміз, соны клиентіне дейін жеткізіп бере аламыз. Оның барлығы кіреді. Бірінші оптовый прайс береміз. Онымен қоса 500 мың теңгеге товар береміз. 500 мың теңгеге товар береді. Оның ішінде бізде 20-ға жуық білезіктің түрі болуы мүмкін. Өзі серіктес қалай қалайды, сондай затта біз оптовый бағада зат береміз. Негізі жақсы өтіп жатқан өнімдерді өздеріңіз аналитикасы одан да бере аласыз. Иә, оның барлығын береміз. Аха, хорошо. Келесі бізде логистика склад деген бізде қызметіміз бар. Ол қалай? Мысалы, сіздің клиентіңіз Ақтау қаласында болуы мүмкін, сіздің өзіңіз бірақ Тараз қаласынан сауда жасап отырсыз да. Клиентке біз өзіміз Алматыдан прямой Ақтауға жіберіп береміз. Логистика қызметінің барлығы бар, үлкен логистика бөлімі бар. Сосын сіздердің именной коробкаларыңыз, пакеттеріңіз де біздің складта тұра алады. Бізден прямой клиентке сіздің логотиппен кетеді ғой. Сіздің магазиннің атымен кете береді. Логистика склад бөлімдерін барлығын қарастырып қойғанбыз. Келесі бізде маркетинг бойынша, сату бойынша, финанс кіріс шығысты басқару бойынша таблицаларымыз, команданы басқару бойынша сабақтар арнайы дайындағанбыз, именно серіктестерге арналған. Соның барлығын береміз. Оның ішінде баста жалғыз өзі бастайды. Сол кезде ең бірінші қалай сатылымды өзіне үйретесіңдер, сатылымды үйретесіңдер, скрип продаж клиентпен қалай сөйлесу керек еді. Нарықта жүргенде 5 жыл болды, үлкен оборот жасап отыр, осы 5 жылда өздерінің қойылған арнайы сату жүйесі бар. Иә. Сонымен танысатын болсақ, оның ішінде дегеніміз яғни көбейіп жатса екен. Иә, команда үлкейіп жатса, енді басында кімдерді алу керек мысалы, ол бірінші өзі бастайды, одан кейін ақырындап жанына көмекшісін алады. Соған сатуды үйретеді, потом маркетологты алады, таргетологпен жұмыс істейді, соның барлығын көрсетеміз. Оның ішінен басында адам өзі үйренген дұрыс та, маркетингте инстаграммен қалай жұмыс жасалады, қандай жарнаманың түрлері бар, оны қалай жібереді, оның барлығын біз серіктестерге үйретеміз. Біз қалай қолданып жатырмыз, соның барлығын береміз ғой, бір сөзбен айтқанда. Қалай сату керек, қандай сөздерді қолдану керек, қалай адамдардың сатып алуына әрекет жасау керек деген сияқты сабақтардың барлығын арнайы дайындағанбыз серіктестердің. Енді бір сөзбен айтқанда, серіктес болған адам тез арада ол өзінің салған ақшасын қайтару үшін бүкіл нәрсені жағдай жасағанбыз ғой. Одан бөлек келесі бізде мінекей фото, видео, контент беріледі. Алғашқы этапта олар инстаграмдарын бағанағы OLX барлығына салу үшін біз материалдар береміз. Бағанағы видеоны береміз, фотоны береміз, арнайы роликтерді береміз. Соларды уже салып, уже алғашқы клиенттерін таба берсе де болады. Яғни сатылым әкеледі, видеоларда ішінде болады, сатылым оның ішінде болады барлығы. Иә. Одан бөлек ол кісілерге бізде жауапты арнайы менеджер отырады. Сол кісінің бүкіл сұрақтарына жауап береді. Заттардың дайын болуы, клиентке жетуі, клиентке бару, соның барлығын жауапты менеджер болады. Соның барлығын қарастырып қойғанбыз. Осы бізде қазіргі ұсынып отқан серіктестік жүйе. Яғни түсінім бойынша 1,5 миллион теңге, 1,5 миллион 500 мың теңгесінде өздерің товар бересіздер. Товар береміз, иә. Аха, ары қарай жалғастырайық. Логистика қойылған, сіз өз қалаңызда, өз ауданыңызда, болмаса өз ауылыңызда қарапайым интернет болса бол, сол интернетпен отырып сауда жасап табыс таба аласыз. Яғни үйде отырып табыс табуға болады. Логистика үшін почтаға барып келген товарды упаковать ету қажет жоқ. Егер товарды қолға аламын десеңіз, товарыңыз қолыңызға барады, төреден өзіңіз жіберіп отырсаңыз болады, болмаса осы тікелей Алматы офисінен складтан кете береді қала-қалаға. Одан кейін сіз маркетинг үйренгеннен кейін кез келген әлеуметтік желіні ашқаннан кейін оған креативтер, фото, видео барлығы сіздер үшін дайындалған. Ештеңке ойлап табудың керегі жоқ, ештеңеге бас қатырудың керегі жоқ. Ең бастысы таргет жарнамасы арқылы сол видео фотоны жіберіп түскен лидпен жұмыс істесе болды. Алғашында өзіңіз бастайсыз, одан кейін команда құрасыз. Команда құрсаңыз команданы қалай құру керек толыққанды үйретеді. Одан тағы да бір айта кетеді сат, Jewelux брендімен жұмыс істемейсіздер. Сіздер өз брендтеріңізді құру керексіздер. Жаңа серіктестерді көрдіңіздер бір бірінде. Рахмет. Салауат болды. Иә, Салауат Gold. Рахмет Jewelry бар, Айсафи деген. Біздің серіктестер ғой, бұл сөзбен айтқанда қазір. Яғни өз брендіңізді қалыптастырасыз осы компаниямен, және сол бренд бойынша өнімді осы компания сіздерге шығарып беріп отырады. Ал енді тура қазір өндірісті көрсетсек, өндірістің іші қалай болып жатқанын, сіздің өнімдеріңіз қай жерден шығатынын, ал егер мына серіктестік көңіліңізден шықса, мына жерге номер қалдырамыз, және де осы видеоның астына телеграм канал қалдырамыз, соған кіріп тіркеліп алсаңыздар болады. Серіктестіктің саны шектеулі, мына номерге хабарласып, өз қалаңыздан орын алсаңыздар болады. Логистика бөлімімен сұхбатымызды жалғастырайық, құрметті көрермендер. Сәке, енді кезекті сұрағымыз, қанша мемлекетке логистика бөлімі жібере алады? Кез келген. Қай мемлекеттерге жіберіп көрдік? Россияға да жіберіп көрдік, Қырғызстанға да, Өзбекстанға да жіберіп көргенбіз. Бару уақытының айырмашылық бар ма? Қазақстанның арасында қарағанда кішкене ұзақтау, бірақ та ғана ұзақ барады. Яғни заказ қай мемлекеттен түссе де жібере аласыңдар. Иә, хоть Америка болса да, хоть Франция болса да. Логистика бөлімінің ішкі процесін түсіндіріп кетсең осы жерде. Иә.
Biz енді анау максимально мияшитын процестердің барлығын шешуге тырыстық и шеше алдық деп ойлаймын. Жүйе. Мысалы, я жүйені максимально қойдық. Мына жерде қарап отырсаңдар, төбеде цифрлар тұр ғой. Ол әр менеджердің өзінің жеке коды бар да. И оның ішіне қарайтын болса, оның ішінде әр анау менеджер оның жеке заказының коды бар. То есть менің мына заказымды бүгін отправка жіберу керек дейтін болатын болса, ол мияшып іздеп отырмайды. Уже бағана көрініп тұр, дайын тұр, келеді дағын алады да, соны жібере салады деген сияқты. Яғни коды ол оның датасы ма түсінің бойынша? Бару керек уақыты ма? Датасы емес, ол заказдың өзінің коды. Просто мысалға, жаңа анашым осындай білезік болатын болса, 10-шы білезік анашым деген заказ ішінде осындай жазу болу керек болатын болса, соны жасаймыз да, әр изделияға жеке код береміз. И ол код қай менеджерді келген білу үшін осылай сыртына жазып қойғанбыз, чтобы келіп тез тауып алу үшін. Негіз Қазпочта ма, ЗДК па, логистика? И Қазпочта емес дейміз, және де тағы да өзіміздің қалай еді, ненің аты? Баракат Постал Сервис деген немен жұмыс жасаймыз. Жеткізу күндері, тез жеткізу, ақырын жеткізу уақыты бөліне ма? Тез баратын уақыт қанша? Так, негізі үлкен қалаларға болатын болса, мысалы Шымкент, Ақтау, сондай Тараз, Астана деген сияқты оларға 2-3 күнде барады. Экспресс сервис дегендер барады ғой өзінің ішінде. Иә, сол біз максимально тез жету үшін чисто экспресспен ғана. Есікке апарасыңдар ма? Любой ауылға, любой қуысқа, қай жерге керек, сол жерге апарамыз. Просто ауылды жерлерге кішкене ұзақ баруы мүмкін, чем қалаға қарағанда. Радиус сол ғана. Құрметті көрермендер, өздеріңізді көріп тұрсыздар, мына жерде әрбір номер, менеджердің номері, сол арқылы менеджердің жұмысын да бақылауға да болады, негізі логистика бөлімі арқылы. Кім, иә, кім жақсы сатып жіберіп жатыр, кім аз жіберіп жатыр. Біздің жаңағы анау нелеріміз, оптовиктеріміз, біздің серіктестеріміз тоже осы жерде арқылы кетеді. Олардың каждыйына код береміз. Көруге болады. Логистикаға толыққанды жүйеге кірген, енді тек қана жүйеленбеген, бұл жерге енді біздің жаңа заманның тілімен айтқанда кайдзен дейді ме, кайдзен емес пе? Кайдзенның элементтері ғой. Кайдзенның элементтері. Енді тура қазір сіздермен бірге ары қарай логистиканы көрдік, көзіміз жетті, ішкі жүйені бақыладық, ары қарай өндірістің ішін көрсек. Сұхбатымызды жалғастырайық, біз енді өндіріс орнына келдік, сату бөлімі қаланың басқа жағында, өндіріс басқа жақта орналасқан. Жалпы қанша квадрат сәке? 650 квадрат. Екі цех? Екі цех. Қанша адам жұмыс істейді? 20 адам жұмыс істейді. Өндіріс күші айына қаншаға дейін жетеді? Қазіргі уақытта біз өзіміздің неде 1500 көлемінде общий жасап жатырмыз, но если напряжен жасау керек болатын болса, ол 2500-ға шейін бара аламыз. Значит, кез келген оптовиктердің заказын уақытында жасап бере аламыз. Яғни объемті, көлемді шығару процесі де тездете аласыздар. Yeah. Енді серіктестер қосылып өндіріске кіріп жатсаңыздар, осы сатып жатсаңыздар, енді бұл кісілер өндіреді, сіздер сатасыздар енді бас жұмыс. Қазір логистикамен де таныстыратын боламыз. Жалпы конкуренттер қалай бұл нарықта? Конкуренттер жеткілікті. Бірақ айтарлықтай көп па? Айтарлықтар деп айта алмаймын, бірақ орын әлі жеткілікті, бос орын бар. Конкуренттер тоже бар. Алып сатумен айналыса ма, или оларда да өндіріс па? Вот, осы жер қызық. Өйткені нарықтағылардың біз қарағанда 80% алып сатумен айналысады. Өздерінің производствосы жоқ. Осы жаңа бізде мысалы оптовиктер сияқты, орыс ойынан алып сатумен айналысады. Өндіріс санаулы. Өндіріс 20%-ке жоқ қой. Сырттан келе ма жалпы? Бұл бижутерия, жалпы ювелир саласындағы заттар. Қаншалықты? Жалпы негізі келеді ғой, ювелирка заттар келеді, бірақ именно біздіңкі мысалға қазақи нақыштағы қазақи направленияде болғаннан кейін, ұлттық нақыш болғаннан, ұлттық нақышта оны басқа жақтағылар негізі олай сезініп жасаймайды. Сондықтан ол тек қана өзімізде, осы Қазақстанда ғана өндіріліп жатыр да. Негізі Jewelux компаниясының ішкі өнімдері, ассортименттері ұлттық нақышқа тікелей байланған деп айта аламыз ба? Напрямую. Иә, тікелей. 100%. Иә, бізде еще мысалы қазір Россиядан көп кәсіпкерлер кіріп, көп кәсіптерді өздерінің жүйелерін қойып алып кетіп жатқандар көп та. Бірақ біз байқағанымыз именно осы қазақша направлениеге олар кіре алмайды деген. Яғни сырттан келген өндірістер осы жаққа келіп заманауи өндірістерді баса алады, бірақ ұлттық нақышқа? Иә, именно ұлттық нақышқа келген уақытта оларда қиналады, нелері келмейді. Өйткені оны сезіну керек та. Jewelux компаниясының логотипі, аудармасы, мағынасы? Хорошо, JV деген енді Jewelux деген ол Jewelry and Luxury деген екі сөйлемнен құралған. Біз изначально осыны құрған уақытта названиясы өте әдемі болу керек, бутик болатын болса өте әдемі көріну керек, и плюс бізде болашақта шетелге шығамыз деген мақсат болған. Сол шетелге барған уақытта да әдемі звучать ету керек деген мақсатта жасаған болатынбыз. Ал қазір мысалға логотипін алатын болса, ол жерде біз қазақша оюдың барлығы көбісі Қошқар мүйізден құралады да.
Сол үшін біз сол қошқардың басын жасап, сондай арқар тәрізес логотип жасап шыққанбыз. Ал негізгі миссиясы енді біз қазіргі уақытта көп адамдар тарихты ұмытып бара жатыр, жаңағы тәрбиені ұмытып бара жатыр деген сияқты. А былай қарайтын болсақ, мысалы білезіктің өзінің мағынасы бар, сырғаның өзінің мағынасы бар. Біздің миссиямыз осы сырға арқылы, жаңағыдай ізделер арқылы кезінде қазақтар атамыз, аталарымыз ол ұлтты тәрбиелегенді. Яғни зергерлік арқылы айтыр бір үлесі. Зергерлік бұйым арқылы біз ұлтты тәрбиелеген. Ол бірінші миссия, екіншісі жаңағыдай осы бұйымдар арқылы енді ана мен баланың махаббатын ояту деген сияқты ғой. Екі адамды жақындастыру деген. Сондай мақсатта құрылған негізі. Енді соңғы бір сұрақтарымыз. Жаңа өнімдер жалпы жаңа обновление дейді ғой енді. Зергерліктің арасында енді белгілі бір типті емес. Айына қанша рет жасап отырасыңдар? Енді тұмарды көрдік біраз. Тұмар басқа нақты цифра жоқ. Сұранысқа байланысты. Егер де сұраныс керек соған келіп жатса, біз оны постоянно жасап бере аламыз. Онда қазір сіздермен бірге өндірісті бір көріп шығайық. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Сәкен, өндірістің ішіндеміз. Екі өндіріс, екі түрлі қызмет атқара ма? Или қалай? Иә, екі өндіріс, екі түрлі қызмет. Яғни мына жақта более андай сложный заттар, филигран әдісімен құралатын заттар осы жақта жасалады да. Ал кесу процесімен жасалатындар барлығын жақта жасалады. Яғни жа филигран дегеніңіз мына өрліп жасалатын дүниені айтып тұрсыз ғой да? Иә. Мына құрметті көрермендер қарап көрсеңіздер де болады мына жерде. Заводтан шыққан емес, неден шыққан емес, тікелей осы өндірісте қолдан. Мысалға мынау осылай жасалғанда басында. Осының ортасының барлығын әр мастер өзі жеке отырып, каждайын құрап, өріп шығады. Өреді деген осындай әдемі зат болып шығады соңында. Яғни допосты сөйледі ғой, яғни қарапайым шикізаттан, анда гранулдан, күмістен тура осы өнімге дейін жеткізеді. Біз кадрмен толыққанда видеоларын бәрін қосатын боламыз. Яғни мына жақ, ауы кішкене қиындау жағын жасайды. Арғы цех бізде бұлар қарағанда жеңіл варианттар жасайды. Онда екінші цехті де көріп қайтамыз. Так, цехпен таныстырып өтейін, екінші цех. Мына жерде бізде лазерная гравировка жасалады, яғни әр заттың ішінде, сыртында қандай жазу қалайда, клиент қандай жазу қалайды, соның барлығын лазермен гравировка жасаймыз. То есть бұл бетінде сырылған ғана жазу емес, яғни қазылады да, и ол анау-нау нелерде өшіп кетпейді, ұзаққа шыдайды. Дальше бізде екі конвейерный система қойғанбыз, екі отдел бар конвейерный система жасайтын. Мына жерде мысалға біреуі мына жерде отырып полировкасын жасап жатса, екінші адам мына жақта пайкасын жасап жатады, келесі құрап жатады, біреу жуып жатады деген сияқты осы конвейермен полный бітеді. Мысалға мына жерде до конца біткен изделиялар. Клиенттің қалауы бойынша мына жерде описание қалай болады, мастер тура солай жасайды. Клиенттің қалауы бойынша ішінде қандай тілек жазылса келген, соны жазып берген деген сияқты. Келесі жаңағы мынау бірінші конвейер, мынау екінші конвейер, мына жақта да тура сол процесс. Полировка жасайды, мына жақта біреуі кесіп отырады, біреуі жаңағыдай мотовкасын жасап отырады деген сияқты. И бізде барлық изделиялар осындай мультикамда бір мен осы аппаратта оюларын барлығы кесет. Қазір вручную емес, чисто аппарат кесет оюын барлығын, чтоб үлкен көлемде производствоны үлгеру үшін мысалға мына оюлардың барлығын осы станоктың үстіне қойып, кесіп шығарған. Так, келесі. Рахмет. Так, келесі. Бұл отделда бізде енді индивидуальный заказдар. Яғни бір мастер бір заказды до конца бітіреді. Мысалы, мына жақта 4 бала общий бір затты бітіретін болатын болса, мына жақта бір мастер әрқайсысы индивидуальный заказ жасайды. Алтын, күміс барлығы осы жерде жасалады. Құрметті достар, енді зергерлік сала ежелден келе жатқан салалардың бірі біздің Қазақстанның тарихына қарасаңыз да алтын адам табылса да сол алтын адамның үстінде зергерліктің негізгі бейнесі сол жерде көрінген. Ал енді зергерлік салада ақша бар ма деген сұраққа кішігірім жауап берейік және де ұсынысымызды қайталап кетсек. Жалпы ақша бар ма, Сәке? Ақша жеткілікті. Енді былай қарасақ, о, атам заманынан бері келе жатыр ғой, мысалға бағана айтқан сияқты әшеке мен ұлт тәрбиелеген деген сияқты. Бұл сала и бүгін ертең бітіп қалатын сала емес. Сол заманнан келе жатыр, біз ары қарай соны жалғастырып кете аламыз. Зергерлік салада 5 жыл жүрдіңіздер енді. Материалдық тұрғыда айтып кете аласыздар ма? Материалдық тұрғыда болатын болса, осы бір сферамен келе жатырмыз ғой, негізі басқа направление қасына қосып алып жүрген жоқпыз. Аллаға шүкір, осы кәсіптің арқасында бір емес екі көлік алдым мысалға. То есть біреуін алып сатып жіберіп, екіншісін алған жоқпыз. Кәдімгі екеуі де тұр деген сияқты. Екі үй алдық. Алматы қаласында. Алматы қаласында. Шәке, өзіңді үш, бұл құрметті көрермендер мақтану емес. Бұл жетістікпен бөлісу. Енді бұл жерде мақтану емес, жаңа айтқандай бұл
басқа қазақ жігіттеріне де мотивация болсын дегенде, Аллаға шүкір менің өзімде соңғы үлгідегі Mercedes көлігін алдым. Талғарда үлкен ата-анама үй салып беріп отырмын. Барлығы Аллаға шүкір осы бір кәсіпті дөңгелетіп, қаладан үй алдым. Осы кәсіпті дөңгелетіп алға дамытқанымыздың арқасы деп ойлаймыз. Одан кейін Сәкеңмен Шалқарды қазір танысқан жоқпын. Мен 2 жыл болды таныстығымызға. 2 жыл бұрын негізі осы жерде біз видео түсірген болатынбыз. Ол кезде 70-пен жүргенсіңдер де. Иә. Енді ол кезде видео түсірдік, бірақ шықпады. Себебі бұл жігіттер ол кезде дайын емес біз деді. Қазір енді дайын, толыққанды дайын. Міне, олар қайтадан түсірейік, қайтадан жарық, қадырын бәрін қосатын боламыз. Көліктің де, үйдің де бәрін. Бүгін ерекше, өзгеше бір сезімде болып тұрмын. Өткені біз үшін, отбасымыз үшін маңызды күндердің бірі. Мақсат қойдық, әрекет жасадық, нәтиже Алладан. Мінекі, арман болған Алматы қаласынан өзіміздің су жаңа пәтерімізді, өз шаңырағымызды 23 жасымызда сатып алдық. Бұл біз жеткен үлкен жетістіктердің бірі. Мақсатқа жету, өзгеру үшін 1 жыл немесе 10 жыл еңбек ету маңызды емес. Бастысы армандау, анық мақсат қойып, соған әрекет жасау. Сосын енді зергерлікті жаңа өзің айтып отырсың, Сәке. Серіктестік деген бұл жаңашылған дүние емес қой. Қараңыз, жаңа бағана айтқан сияқты 80% алып сату болатын болса, оның барлығы негізі серіктестер де. Именно осындай производствоға келіп, иә, өндіріске келіп, серіктес болатын адамдар. Значит, бұл кеше бүгін шыққан ұсыныс емес те. Біз сол 2 жыл бұрын шығарған уақытта бізде просто тек ақша қызық болатын болса, біз сол кезде шығарып кететін едік те. То есть бізге процестердің барлығын дұрыстап шешіп алу керек болды. Барлығын дұрыстағаннан кейін барып енді міне ұсыныс тастап отырмыз да. Жүйе дайын. Жүйе дайын. Серіктестікке дайынсыздар. Толыққанды дайынбыз. Аха, баға қайталап айтайық. Серіктес болу бізде 1,5 миллион теңге болады. 1,5 миллионның ішінде бағаны айтқанда 500 мың теңгеге біз өнім береміз, товар береміз оптовый бағада. Ал бағаны айтқандай оның ішінде маркетингтің сабақтары, сату сабақтары, біздің логистика бөлімі, склад бөлімі кіреді, обучениеміз кіреді. Одан бөлек фото, видео, таргет материалдарын барлығын береміз де соның ішіне. И бізбен долгосрочный, ұзақ уақытта бізбен серіктес болып қалады да. Біз енді алғашқы серіктестерімізбен Алла қаласа ұзақ уақыт жұмыс жасап, олардың да өсуіне, олардың да табыс табуына тікелей жұмыс жасаймыз. Табыс табу уақыты. Табыс табу уақыты енді егер де бірде бір жасайтын болатын болса, ол жарты жылға жетпей ақшасын ақтап алады. То есть ары қарай, то есть енді ол енді бастағаннан кейін жай-жай дамиды ғой. Сол жарты жылдан кейін ары қарай миллион таба алады деген біздің бағана біздің оптовиктеріміз бар, олардың өздері мысалы айына таза табысы айтып отыр. Нормально отыр. Иә, таза табысы. Біз оборот жасаған жоқпыз. Одан кейін өткен кеткенге сату емес, әрине әлеуметтік желімен сатуды тікелей үйрететін болды. Яғни бір точкада тұрып өткен кеткен адамға сатуға бөлек әңгіме. Ал жалпы Қазақстанға сату ол бөлек. Жаңа ұсынысты айтқан сияқты мысалға мен ойлаймын, нарықта бұндай ұсыныс көп жерлерде жоқ. Барлығын дайындап береді. Ол адамнан не керек? Мысалы, иә, серіктестерден тек қана сату. Маркетингті дұрыс түсінеді и сатуды дұрыс түсінеді болды. Басқасының барлығы дайын тұрады. Мен ойлаймын өте керемет ұсыныс. Жас аралығынан кішігірім бір шектеу бар да? Жас аралығынан енді нақты бір қатып қалған шектеу жоқ, бірақ енді кішкене жастау болған, Инстаграмға, продажаға жақын адам болса тез алып кетеді деп ойлаймын. Жалпы әлеуметтік желімен заманауи құралдармен таныс адам болған жеңілірек. Жеңілірек болады. Толыққанды ақпарат төменгі номерге қалдырамыз. Осы хабарласып серіктес жайлы толық ақпарат аласыздар. Видеоның астына Telegram қалдырамыз. Кіріп тіркеліп алсаңыздар болады. Барлық ақпараттар сол жерге жазылады. Айтар барымыз ба? Барлығын айттық деп ойлаймын. Сіздермен болған Ұлан Құрманғалиев, Сала таңдау каналы. Видеоны лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, достарыңыз, туыстарыңызға таратуды ұмытпаңыздар. Сау, саламатта болыңыздар.